Сандайка, мына маған ба? Рахмет, мынау күшті емес пе? Екі этаж, бірінші тағы бір этаж салып тастаған, екі этажы күшті ғой. Тегін ба еще бұл? Иә, иә, еще тегін. Мә, рахмет, мына күшті ғой. О, иә, иә, иә. Жарайды, сау бол, рахмет, өте көп рахмет. Так, хопа, хопа, хопа. Болды, достар, сау болыңдар, достар. Так, достар, ассалаумағалейкум, достар. Мен Сандайка. Достар, мен жаңа ғана видеоны запистап болдым. Енді, достар, мен бүгін бір житель маған үй салып берші деген, үйімді дұрыстап салып берші. Мен бүгін соған баратын боламын. Достар, мен міне деревня номер 13-ші ауылға келдім. Енді, достар, мен өзім дом на колесахта отырып аламын да кеттім. Так, достар, әне ана жерде ғой деймін. Мен оны осы жерге алып салып қояйын. Хоппаны, и және де опа. И, достар, мен өзіме креатив сатып алдым. Мына мен осындай креатив бар менде. Енді, достар, өзім кілтімді алайын машинамның. Так, достар, енді кеттік. Мына үйде ғой деймін. Так, мен ремонт жасай берейін ба? Иә, иә, жасай бер. Иә, болды, достар. Так, достар, мен бірінші істегім келетін бұл үйге мына жер қайтадан жөндеп қоямыз. Енді бізге керегі Ей, мен не істеп жатсың? Өзің ғой жаңа рұқсат берген маған жасауға. Енді осылай және де мынаны аламыз. Ой. Мына жерге мындай қойып, мына жерге жаңағы сынып қалған жерді. Житель, шыға тұр, бұл күшті болады. Ой. Шыға тұр, житель. Жарайды, жарайды, шығамын. Енді шықсайшы. Шық давай, пока, пока, пока. Достар, ол кірмеу үшін өйстіп қояйық, жауып есікті. Енді біз өзімізге стекло алуымыз керек, достар. Мен стекло алайық. Терезені. Және де қойып қоямыз. Және де мына жерге қойып қояйық. Енді, достар, бұл жерде бізге жаңа жылғы атмосфера болу керек. Болу үшін және де біз кухня жасауымыз керек, достар. Бұл үйде кухня жетіспей тұр. Кухнясын енді аса үлкен қылдырмақ қояйын. Житель де оған қарсы емес болатын шығар деп ойлаймын. Сол үшін мен не алсам болады екен? Так, достар, осындай алайық міне. Енді, достар, житель біреу ғана осы үйде өзі жалғыз тұрады. Сол үшін оған осындай кішкентай сол стол қойып қояйық. Және де осындай әдемі болу үшін тағы да бір екі столды қойып қояйық. Оны осы жерге қояйық та, осылай екі жағына өстіп стол қойып қояйық. Достар, осындай әдемі болсын. Енді достар, оған диван жетіспей тұр. Біз оған голубойдан бастасақ, голубой диван қоя салайық, қане көгілдірден. Осылай, осылай қойып қояйық. Ой, мына жерде. Так, достар. Бізге осылай, бізге мынау керек емес та. Енді өстіп қояйық. Достар, енді біз мына жерге стол қояйық. Ой, диван мына жерге қойып қояйық. А, жоқ. Мына жерде өстіп тұрсын. Осылай. А, міне. Мына жағына да. Осылай. Жоқ, достар, өйтіп емес. О. Туй, не болып кетті? Бір диван тұра берсінші, достар. О, а, жоқ. О, міне осылай тұра берсін. Және де, достар, біз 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 де столына тамақ қойып қояйық, оның столына өйтіп тауық қойып қояйық. Достар, тауық осылай қойып қояйық оның столына. Және де екінші этаж жасайық. Достар, екінші этажға қояйық. Бірінші этаж кухня болсын. Енді екінші этажды істеу керек. Достар, біз екінші этажды істеп болғаннан кейін мен сіздермен көрісемін. Достар, міне мен осындай үй істеп болдым. Енді достар, мен бұл жерге тоже жаңа жылдың заттарын қосайын. Осылай, достар, осылай қойып қояйық міне жительдің үйін. Және де біз осылай төсек пен диванын осы жерге қояйық, достар. Төсегін мен диванын. Так, достар, міне төсегін өстіп алайық. Ой, міне осылай мына жерге. Ал диванын мына жерге, достар, осылай, осылай. Және телевизор қоятын табу керек маған, телевизор. Қай жерден табуға болады? Міне. Мына жерге алып тастайын телевизорын. Бұл жерде бізге керек емес. Енді осылай қойып қояйын, достар, міне. Осылай тұрсын телевизор. Жоқ, кішкене осылай, кішкене қосылып керек. Жоқ, тағы да қосылып керек. Міне, осылай. Жоқ, мына жерге қою керек. Енді осы жерге. Осылай. Міне, осылай үлкен диван қояйық. Сол жетіспей тұр бізге. Енді, достар, біз мына жерге осылай екі комната болсын. Осын, туй. Екі бөлмелі. Осылай, осылай, осылай. А, мынаны алып тастайық та, мына жерге қойып қояйық та. А, жоқ. Бір не тұра берсін, бір диван, осындай кішкентай. Үлкен диван керек те емес. Мына жерге ортасынан осылай істейік та, осылай қойып қояйық. Екі бөлмені осылай басын жаппай қояйық. Әдемі болу үшін. Енді достар, әдемі есік қойып қою керек бізге бұл жерге. Так, есіктер қайда бізде? Есік бізде мына жақта ғой. Достар, есік мына жерде алып қояйық, қазір есік алайық. Так, неше түрлі төсектер мына жерде. Ұйықтайтын төсек неше түрлі бар. Достар, так, есік бізге керек бізге. Есік, есік қайда, достар? Я, қайда өшіп қалды есік? А, достар, осындай қойып қояйық. Лампа. Және мына жерге бір стольчик қойып қояйық. Осындай. Міне осындай стольчик. А, жоқ, мындай қойып қояйық. Так, осылай мына жерге қойып қоямыз. Сосын лампаны өстіп, өстіп. О, міне осылай қойып қояйық. Лампа тұрсын бізде, достар. Яғни, достар, бізге мына жерге терезелер керек. Ай, перделер керек. Осылай перделерді қойып қояйық. Мына жақтарға. Мына жаққа керек емес бізге терезе. Так, достар. Па-па-па-па-па, па-па-па-па. Осылай қояйық. Ну, бізге керек емес. Так, енді достар, мына жерде осылай, осылай. Мына жерге бізге перде керек. Опа, опа, опа. Міне, енді, достар, перде тап тамаша болып тұр. Өйстіп қояйық. Сосын, достар, бізге екінші этажда дұрыс осындай тұра берсін. Және, достар, бір гүл жетіспей тұр ғой деймін. Гүл, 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 гүл. Достар, бізге гүл керек. А, міне, осындай қойып қояйын. Гүл, гүл мына жерге қойып қояйын. Міне, достар, әдемі болып кетті. Және, достар, мына жерге қойып қояйын. Тамақ ішетін жердің қасына гүл керек. Осылай. Және де болды, достар, осымен бізде үй бітті ғой деймін. Енді қазір мен жительді шақырайын, ол келсін да көрсін. Достар, мынаны алып тастайық, біз мұндай бізге керек емес нетіп тұр. Енді, достар, қазір мен жительді шақырайын, сосын көреміз оның реакциясын. Мә, Сантайка, мына маған ба? Рахмет, мынау күшті емес пе? Екі этаж, бірінші, тағы бір этаж салып тастаған, екі этажы күшті ғой. Тегін ба еще бұл? Иә, еще тегін. Мә, рахмет, мынау күшті ғой. О, иә. Жарайды, сау бол, рахмет, өте көп рахмет. Иә, достар, мен осындай есік қойып қойғанмын. Және, достар, мен житель қуанды, жаңа жылға оған подарок жасадық, сыйлық жасадық. Енді, достар, мен мынандай лақтыра салайын, мыналар маған керек емес та. И және де, достар, жаңбыр жауып кетті. Жарайды, бола берсін. Енді, достар, мен, опа, машинама отырып алам. Ай, машинама отырмас бұрын мен оған кілтін салып қояйын. Опа, және де, о, енді жүре аламын. Енді, достар, мен өзімнің үйіме қайтып ораламын. Осылай, достар, сіздерге осы деревня номер, ой, 13-ауыл ұнаса, лайктарыңызды басып кетіңіздер. А мен өзімнің орнымна өстіп қойып қоямын машинамды. Және де мен өйстіп түсемін. Жарайды, достар, сіздер, осымен бізде бітті. Сіздермен болғанмен Сантайко. Сау болыңыздар, сау болыңыздар.